Мынау чечевица. Бұның қазақша жасымық деп аударыпты. Бұның гарнир ретінде жасалу жолын қазір жасап көреміз. Бұны 3 рет жуып, әкеп қойдық. Қазанға суын қойдық. Қазір қайнап шыққанын күтеміз. Мына бетіндегі көбігі әр жуған сайын шығады. Мына қайнап атқанына 5 минуттай уақыт болды. Жай отта сары майын салып жібердім. Енді өсірге дәмдеуіштеріңіз болса, бәрін қосыңыз. Мен ештеңе қоспадым. Міне кашамыз дайын болды. Езіліп әдемі болып пісті. Өте пайдалы. Ағзаға өте пайдалы дәрумендердің бәрін беретін керемет каша. Біз оны жиі бермейміз. Сондықтан анау сонда бір жасаймыз. Міне тауық пен картоп пісіп жатыр еді, сонымен бірге гарнир ретінде қойдым. Керемет тағам болады бұл. Құдай қаласа, глютен жемейтіндерге біздің үйдегілер сияқты. Қамыр жемейтіндерге біздің үйдегілер сияқты. Керемет тағам болды.